Ya dünyacılık insanlık künün Kazakistan'da bilsindi türdü ata bütüp jatır. Tangmen talası astanalıktar botanikalık bahta jinalıp bir şaharım kaşıqtıqta jügürdü. Salavat ömür saltına sihattaydı marafonga tırgındardan bölük ükmiyet müşelere de katısı. Ne sözden iske insanlık aksiyası bastaldı. Künün suğuktuğuna karamastan mıngı jo kala tırgını kazır aksiyaya katısıp jatır. Barlığı jügürde. Jalpı kaşıqtıq bir şaharım. Katılımcıların arasında Densaulık Saktau ministri, sonmen birge Dünyajılık Densaulık Saktau Uyumu'nun müşesi, odan bölük dərgeller, osı kala tırgındar var. Qazır biz Densaulık Saktau ministri Ajar İniyat kızına jetip alıp, özümüzdün sırağımızdı koysaq. Ajar İniyat kızı, qayırlı taŋ. Qayırlı taŋ. Endi biz bilemiz osı xalqtıñ денсаулығының айту үшін жалпы саламатты өмір салтын насихаттау үшін бізде заң жобасы бар. Енді 2025 жылға дейін де халықтың осы саламатты өмір салтын сақтауды бір 30%-ға ұлғайтамыз деген жоспарларыңыз бар еді. Қазір қалай жүзеге асып жатыр? Дұрыс айтасыз. Ұлттық жоба денсау ұлт атты. Ұлттық жобада саламатты өмір салтын қалыптастыру, бұқаралық спортты дамыту жөнінде үлкен бағыт бар. Осы бағыт бойынша саламатты өмір салтын сақтайтын халықтың санын өсіру керек, 30%-ға жеткізу керек. Бүгінгі таңда 20-дан асып отыр. Біздер дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымымен бірлесіп зерттеулер жүргізіп тұрамыз. Қазір бізде көбіне қандай аурулар көп жиі кездеседі? Біздердің қазіргі таңда 85% бұл инфекциялық емес аурулар дейміз. Ол артық салмақ, темекі шегу, қан қысымы жоғары, қандағы холестерин. Сондықтан әрбір азамат өзінің 10 дені сау санын білу керек. Ажар Гениятқызы, үлкен рахмет. Олай болса сіз жалғастыра беріңіз. Іске сәт. Шара қазір ғана аяқталды. Қатысушылардың барлығы мәре сызығынан кесіп өтті. Қатысушылардың бірі Ильяспен тілдесіп көрсек, Ильяс, жалпы өзің спортпен айналысасың ба? Күніге осылай жүгіріп тұрасың ба? Иә, мен спортпен таңертең таңғы сағат 7-ден 8-ге дейін 1 сағат жүгіремін. Қалыпты жағдайда 3 километр, 2 километр шамасында жүгіріп, осылай денсаулықты бір спортпен айналысамын. Дүниежүзілік денсаулық күніне арналған мұндай шаралар тек қана Астана қаласында емес, еліміздің өзге өңірлерінде де әртүрлі форматта өтіп жатыр. Асылбек Данияр, Айдос Тұрғынов, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана.